Алматы халықаралық әуежайында жаңа терминал салынады. Осылайша жолаушы ағыны жылына 6 миллионға арта түспек. Бүгін Алматыға жұмыс сапарымен барған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық әуежайды қалпына келтіру жоспарымен танысты. Сондай-ақ президент қалада қайта жөнделіп жатқан және құрылысы енді басталған бірқатар нысандарға барды. Тіпті арта түседі. Жолы кеңейеді, ботаникалық бағы түрленеді. Президент сапары жайында Гүлжан Марқабаева баяндайды. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың елдегі төтенше жағдай аяқталғаннан кейінгі алғашқы жұмыс сапары. Ештеңе өзгерген жоқ. Сол Алатау, сол бөктер. Сапардың ерекшелігі тек сақтықта, маскасы жүрген ешкім жоқ. Жаңа қожайын, жаңа терминал Алматы халықаралық әуежайының ендігі есі түрік компаниясы алдағы 2 жылда халықаралық әуе қатынастары үшін жаңа терминал салатын болды. Жобаның құны 150 миллион евро. Аумағы 55 мың шаршы метр. Осылайша Алматы халықаралық әуежайындағы жолаушылар ағыны қосымша 6 миллион адамға артатын болады. Қасым Жомарт Тоқаев мұндай жоспармен Алматы әуежайы Орталық Азиядағы ең ірі авиациялық хабқа айналатынына сенім білдірді. Алматының бір проблемасы – көлік кептелесі. Мұны мегаполистің 7-ші әкімі Бақытжан Сағынтаевта жақсы білет. Мұна жол айрығы сол проблеманы түгел шешпесе де, алматылықтардың жолдағы азабын жеңілдете түседі. Бұқтырма көшесімен қиылысатын Құлжа тас жолында көліктерге арналған 3 деңгейлі жол айрығы Алматының солтүстік шығыс бөлігіне түсетін жүктемені азайтады. Жобаның құны 20,2 миллиард теңге, құрылысы өткен жылы шілдеде басталған 2022 жылғы ақпанда аяқталуы тиіс. Бірақ қазір жолдағы кептелістенде маңызды проблема бар, ол коронавируспен күрес. Елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталғанмен жұқтырғандар саны 5 мыңнан асып кетті. Соның дені осы Алматыда. Енді алматылықтар көліктен шықпай коронавирустық инфекцияға тест тапсыра алады. Президент Алматыда ашылған мобильді скрининг орталықтың жұмысымен де танысты. Мұндай мобильді скрининг орталықтарды Оңтүсті Корея алғаш болып қолдана бастады. Алматыдағы корейлік клиника күніне 150 адамнан тест алуға әзір, нәтижесі бір тәулікте белгілі болады. Драйверс рум, яғни көліктен шықпай тест тапсыру тәжірибесі қазір көп елдерде бар. Бұл ең алдымен медициналық қызметкерлерді инфекция жұқтырудан сақтандырады. Процедура оңай, бірақ талаптары бар. Көлікті жүргізушінің өзі және артта бір жолаушы ғана отыруы тиіс. Және бәрі міндетті түрде маскамен келуі керек. Осылайша клиника қызметкерлері алдағы 2 айда алматылықтардың денін коронавирустық инфекцияға тексеріп шығуға ниетті. Әрине әрбірінің емес қалтасы көтергеннің, себебі қызмет ақылы 15 500 теңге. Невероятно удобно. Бұл өте ыңғайлы, ешқандай құжат толтырған жоқпыз. Процедураға бар болғаны бірнеше минут кетті. Қала орталығында орналасқан терминал арқылы төлеуге болады. Иә, бағасы қымбат, бірақ есесіне қызмет көрсету сапасы жақсы. Уақыттың етпейді. Қазақстандық дәрігерлер мұндай індетпен алғаш рет бетпе-бет келіп отыр. Бүгін президентпен кездескен дәрігерлер алғашында абдырап қалғандарын жасырмай айтты. Қорқыныш, сенімсіздік, бірақ мемлекеттік деңгейде дер кезінде қабылданған шаралар. Уақытында көрсетілген көмектің арқасында індет ауыздықталды. Дәрігерлер осындай сын сағатта ерекше қолдау білдірген үшін Қасым Жомарт Тоқаев алғысын айтты. Мемлекет басшысы да мейірбикелердің мерекесін ұмытқан жоқ. Мы ценим вас, вашу заботу, хотим пожелать вам крепкого здоровья и много сил во благо нашего. Бірге боламыз. Пандемия қарсы жұмыс бұл, былай айтқанда, соғыс қой, давай да, фактически. Весь мир объявил войну против пандемии, а пандемия против всего мира. Сондықтан мен айттым, соғыстың аты соғыс, как говорят французы, а ля гер ком а ля гер, на войне как на войне. Так что енді бәріміз бірге болып, пандемияны жем кетеміз. Сегодня Всемирный день медицинской сестры. Это праздник, который был введен в свое время Организацией Объединенных Наций. Всех поздравляю с этим большим-большим праздником. Передайте привет. Алматының бас ботаникалық бағын қалпына келтіру жұмыстары да аяқталуға жақын. Бақты қайта қалпына келтіру жұмысын Болат Өтемұратов қоры 2018 жылы бастаған. Бақшаны қалпына келтіруге 5 миллиард теңге жұмсалды. Ботаникалық бақта 175 мыңға жуық жаңа өсімдік отырғызылды. Қасым Жомарт Тоқаев қала әкімдігі мен қордың бірлескен жұмыстарын жоғары бағалады. Мемлекет басшысының ойынша қала тұрғындары мен қонақтарының таңдауы таудан кейін осы ботаникалық баққа түсуі тиіс.
Ну, ботанический сад – это знаковая территория. Ботаникалық бақ алматылықтар мен қазақстандықтар үшін, әсіресе осында туып өсіп, жастық шағын өткізгендер үшін танымал жер. Алматы тұрғындарын осы аумақты сақтауға, оған өз үйінде қарауға шақырамын. Әкімдік пен қор бірігіп үлкен әрі керек жұмыс атқарады деп ойлаймын. Алматы әлеуметтік қызмет көрсету үйі ашылады. Ол үшін мына ескі ғимаратты жөндеуге жол картасы аясында 1,3 миллиард теңге бөлінген. Бұл мекеме халықтың әлеуметтік жағдайы төмен топтарына бір терезе қағидаты бойынша түрлі қызмет көрсетеді. Пандемияға қарамастан азаматтарымызды әлеуметтік тұрғыдан қамтамасыз ету мәселелерімен айналысу маңызды. Бұл басым әрі стратегиялық міндет, деді президент. Жоспар бойынша бұл үй ашылғаннан кейін бұл жерде әлеуметтік көмек көрсететін мемлекеттік органдарының қызметтерінің барлығы осы жерге орналасатын болады. Басты ерекшелігі бұл жерде open space форматында болады, және бір терезе қағидатында жұмыс жүргізілетін болады. Қасым Жомарт Тоқаев осы нысандарылау барысында үкіметке берген жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізу туралы тапсырмасының мәнін түсіндіре кетті. Қазақстан президентінің пікірінше, бұл жаңалықтың мақсаты әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету. Мұндай жүйе бірқатар мемлекетте қолданылады. Мы должны подойти к этому вопросу с точки зрения справедливости. Біз бұл мәселеге әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету жағынан қарауымыз қажет. Жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізудің түпкі мағынасы мынада жатыр. Табысы аз азаматтар аз салық төлеуі тиіс. Сәйкесінше, табысы көп азаматтар салықты көп төлеуі қажет. Мысалы, менің ойымша айына 250-300 мың теңге жалақы алатын азаматтар табыс салығын 7% мөлшерлеме бойынша төлеуі тиіс. Яғни қазіргі 10%-тен төмен болуы керек. Ал айына 300 мың теңгеден 1,5-2 миллион теңгеге дейін табыс табатындар үшін қазіргі 10% мөлшерлеме сақталады. Ал 25 миллион теңгеден көп табыс табатын азаматтар үшін пайыздық мөлшерлеме көлемі артуы тиіс деген пікірдемін. Әрине, мөлшерлеме көлемін үкіметтік комиссия анықтайтын болады, ол түрлі болуы мүмкін. Дегенмен президент жеке табыс салығының пайыздық мөлшерлемесі 15%-тен аспауы керек деп есептейді. Бұл мәселені мамандар әлі талқылайды, оң терісін бағалайды, бірақ тоғы терін президент айтады. Ал әлеуметтік әділдік орнату мәселесінде Қасым Жомарт Тоқаевтың ұстанымы белгілі. Жомарт Қабаев, Алмас Омарғалиев, Дулат Ентебеков, президент телерадио кешені көмегімен қорытынды жаңалықтар.